соңғы тәулікте елімізде коронавирустан мың сегіз адам жазылып шықты сөйтіп жалпы аурудан айыққандар саны сексен алты асты дегенмен бір күндегі жұқтыру көрсеткіші көбейді екі жүз жетпіс адамнан ковид анықталса коронавирус белгілері бар пневмонияны 1081 адам жұқтырған осылайша қауіпті індеттің ілмегіне іліккендер саны жүз жиырма асты өкінішке қарай вирус пен вирусты пневмониядан қайтыс болғандар мың жеті жүзге